Жұқпалы індетпен күресуде Нұр Отан партиясы ерекше белсенділік танытуда. Партияның Түркістан облыстық филиалы өмір және шипа жобаларын қолға алды. Бүгін Түркиядан әкелінген 2 жасанды тыныс алу аппараты ауруханаға тапсырылды. Дертке шалдыққан 20-дан астам науқасқа дәрі-дәрмек үлестірілді. Оттегі беретін ек құрылғыны алуға Нұр Отан партиясы Түркістан облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Бейсен Тәжібаев өз қаржысын жұмсаған. Түркиядағы Қазақстанның елшісі Абзал Сапарбекұлы медициналық құралды алуға көмек беруде. Енді облыстық мәслихаттың депутаттарын осы жобаға тарту көзделіп отыр. Бүгіннің өзінде бірқатар халық қалаулысы қаржылы көмек берген. Қазіргі уақытта облыс көлемінде 40-тан астам депутат бар. Сол депутаттардың алғашқы бөлігі біз жай хабарламадан кейін тікелей бірден қолдау білдіріп, қаржысын аударып отыр. Мәселен, облыста осы Нұралы Әбішев мәслихат депутаты 5000 теңге қаржы аударды. Сол сияқты Қайнар Аббасов, Мағауия Тұрысбеков, Алмас Салимов, Жаңабай Ағабеков сынды азаматтар 1 миллион теңгеден қолдау білдіріп отыр. Жекелеген кәсіпкерлер де өзінің ықыластарын білдіруде. Осындай бір құрылғыны әкелуге 300 мың теңге шамасында қаражат жұмсалады. Таяу күндері тағы 50 құрылғы келуі тиіс. Жоба жетекшілері мұнымен де тоқтап қалмаймыз дейді. Бұл жоба енді бүгіннен бұл кезге дейін бір апта көлемінде ұйымдастыру жұмыстарында атқардық. Енді кезекті біз бүгін ресми түрде жариялап отырмыз. Қалған депутаттардың барлығы да осы облыс деңгейдегі кәсіпкерлер бұл жобаға өз ықтиярларымен қосылып, осы жергілікті деңгейде ауыл тұрғындарына, аудан тұрғындарына көмек қолын созады деп ойлаймын. Бүгінгі таңда облысымызда 2371 азамат коронавирусқа шалдыққан, емделіп шыққандары 70%, облыстық медицина мекемелерінде ауа беретін 524 құрылғы бар. Ал енді келетін осындай жабдықтар науқастардың тез емделіп кетуіне үлкен көмек болары сөзсіз. Тоқ бар жерге палатаға алып кіріп қойып, науқасты реанимацияға жатқызу емес, палатада жатқан жерінде алып келеді осы кислородный концентраторды и қосып жаңағы бере береді. Ал бұл кислородный концентратордың және бір жақсы жері, оның регулировать етуге болады, егер жаңағы екі адамға беретін өзі несі бар, егер қойып қойса, установкасын қоятын болса, онда екі адам кислородты бірден ала беруге болады, бір палатада жатқан. Ал науқастарға берілетін мына қорапшада 14 дәрі-дәрмек бар. Қорапшаның жалпы құны 14 000 теңге. Өмір және шипа жобасы аясында жиналған қаражатқа енді дәрі-дәрмектер сатып алынады, сөйтіп әлеуметтік аз қамтылған мұқтаж отбасыларға тегін беріледі. Бұл жұмысқа еріктілер жұмылдырылады. Нұрмахан Кенжехан, Рулан Нұрстемов, Мұхаммолда Дос, жаңалықтар Түркістаннан.